Қайырлы кеш, құрметті көрермен, ұлттық арнаның тікелей эфирінде ақпарат қызметі, студияда Армангүл Тоқтамұрат және сурдо аудармада Шырын Жанғабыл. Алдымен аңдатпа. Жер бетінде қуаңшылық белең алып, басқа да табиғи апаттар көбейді. БРИКС саммитінде сөз сөйлеген Қазақстан президенті 2024 жылды экология жылы деп жариялауды ұсынды. Қарағандыда 500-ден астам тұрғыны бар шағын аудан ауызсусыз қалуы мүмкін. Ескі мұнара уақытша жөндеуге жабылмақ. Бұған жұрт наразы. Су жоқ, болмайды 15-нен бастап деп. Қайда барамыз, қайдан аламыз? Қолдаудан да, қоғамнан да тыс қалды. Ақтаулық ата-аналар кәмелет жасына толмаған мүмкіндігі шектеулі балаларын еңбекке бейімдейтін орталық ашып беруді талап етіп жатыр. Қазақ киносының көрермені көбейді. Былтыр отандық фильмдерді кинотеатрдан 1 миллионнан астам адам тамашалаған. Президент әлем елдерінің басшыларын экология мәселесіне ден қоюға шақырып отыр. Мемлекет басшысы БРИКС саммитінде видеобайланыс арқылы сөз сөйледі. Қасым-Жомарт Тоқаев келер жылы экология жылы деп жариялап, осы бағытта күш біріктіру қажеттігін айтты. Жиында президент тағы қандай мәлімдеме жасады? Тілші материалында. Бразилия, Ресей, Үндістан мен Қытай және оңтүстік Африка. Әлемдік экономика мен саясаттағы салмақты елдерден құралған бестік. БРИКС жиыны биыл геосаяси ахуал шиеленіскен күрделі кезеңде өтіп жатыр. Шанхай ынтымақтастық ұйымының қазіргі төрағасы ретінде Қасым-Жомарт Тоқаев сөз алып, бірқатар бастаманы көтерді. Біз бейбітшілік, тұрақтылық пен қауіпсіздіктің біріккен ұлттар ұйымы жарғысына негізделген лайықты формуласын іздеуіміз керек. Осы мақсатта мен биылғы Шанхай ынтымақтастығы ұйымы саммитінде әділетті әлем мен келісімді жақтайтын дүниежүзілік бірлік туралы бастама көтердім. Бұл бастама жаһандық қауіпсіздік пен тұрақтылықты сақтау ісін ілгерілетуге, сондай-ақ анағұрлым рационалды әлемдік саяси және экономикалық тәртіпті қалыптастыруға бағытталған. Мемлекет басшысының пікірінше, Шанхай ынтымақтастық ұйымы мен БРИКС елдері цифрлық орта, кибер қауіпсіздік салаларындағы әлеуетін біріктіріп, ақпарат алмасуды кеңейткені жөн. Осы орайда әріптестерін келер жылы Қазақстанда өтетін цифрлық форумға шақырды. Тағы бір маңызды бағыт сауда-саттық пен логистика. Аса маңызды бір белдеу, бір жол бастамасын толықтыратын Транскаспий халықаралық көлік дәлізі сауда саласындағы ынтымақтастыққа кең мүмкіндік ашады. Мұндай ықпалдастық өңір аралық сауда-саттықтың дамуына және біздің аймақтардың көлік транзит әлеуетін толық танытуға септігін тигізеді. Президент әлемді көшбасшылар қоршаған ортаны қорғау мәселесінде үлкен қозғау жасау керектігін айтты. Соңғы бірнеше жылда оңтүстік және орталық Азия елдерінде қуаңшылық белең алып барады. Басқа да табиғи апаттар жиілеген. Осыған орай Қазақстан Шанхай ынтымақтастық ұйымында 2024 жылды экология жылы деп жариялауды ұсынып, осы өзекті проблеманы шешу жолындағы ортақ күш жігерді ұйымдастыруға дайын екенін білдірді. Шанхай ынтымақтастық ұйымының экология жылын өткізу жөндегі іс-қимыл жоспары уақытылы көтерілген бастама. Бұл бастама БРИКС-ке мүше мемлекеттер тарапынан да қолдау табады деп үміттенем. Азық-түлік қауіпсіздігі мәселесі де әлемді алаңдатып отыр. Елдеріміз арасында азық-түлік теңгерімсіздігін азайту үшін тиісті шаралар қабылдауымыз қажет. Біз әлемдік азық-түлікпен тыңайтқыш жеткізу ісіне саясатты араластырмай, оларды кез келген санкциялар мен шектеулер ықпалынан босатуымыз керек. Сөз соңында президент Қазақстанның БРИКС ұйымына қосылуға ниеті бар екенін жеткізді. Қасым-Жомарт Тоқаевтың пікірінше, жаһандағы қауіпсіздік пен тұрақты даму тек бірлесе әрекет еткенде ғана жүзеге асады. Шерхан Жамбулұлы, Ботагөз Қайырбекова, Президент телерадио кешенінің көмегімен, Қазақстан ұлттық арнасы, Астана. Қасым-Жомарт Тоқаев Азиядағы өзара іс-қимыл және сенім шаралар жөнінде кеңестің бас хатшысы Қайрат Сарыбайды қабылдады. Ол президентке кеңестің қазіргі қызметі мен даму перспективасы туралы баяндап берді. Тұрақты институттар жұмысы, орнықты өзара байланыс, қаржылық серіктестік, экология саласындағы бастамаларды белсенді жүзеге асыру жөнінде айтты. Кездесу соңында президент ұйымның Астанада өткен 6-шы саммитінде көтерілген бастамаларды іске асырудың маңызына тоқталды.
Сондай-ақ президент Біркен ұлттар ұйымы бас хатшысының арнайы өкілі Орталық Азия бойынша өңірлік орталықтың басшысы Каха Иманзені қабылдады. Аймақтағы орнықты өсімді қамтамасыз ету, тұрақтылық пен қауіпсіздікті нығайту ісін одан әрі қолдау жайы сөз болды. Өз кезегінде мәртебелі мейман Қасым-Жомарт Тоқаевқа алғыс айтып, Қазақстанның өңірдегі бейбітшілікті нығайтуға қосқан елеулі үлесін атап өтті. Бұдан бөлек мемлекет басшысы бүгін Қасым-Жомарт Тоқаев Владимир Зеленскийге жедел хат жолдады. Онда президент Украин халқын бүгінгі тәуелсіздік күнімен құттықтады. Қостанай облысының Әулиекөл ауданындағы Басаман орман шаруашылығының бұрынғы директоры Асхат Жақашевқа қатысты бүгін сот үкім шығарды. Оған ауыр зардап әкелген алапат өрт қызмет бабын асыра пайдалану салдарынан болды деген айып тағылған еді. Прокурор күдіктіні 7 жылға бас бостандығынан айыруды сұрады, ал сот жазаны қылмыстық кодекстің жеңіл бабына ауыстырды. Өйткені Асхат Жақашевтың іс-әрекетінен қандай да бір пайда күнемдік жымысқы ниет анықталмаған. Істі қараған судья Алтын Байжұманов сөзінше тек оның немқұрайлығы осындай оқыс оқиға алып келген. Сондықтан 4 жылға бас бостандығын шектеу және 3 жыл лауазымды қызметті атқаруға тыйым салу жазасы кесілген. Айыпталушы бірден сот залында қамаудан босатылды. Қарағанды қаласындағы үлкен Михайлов шағын ауданының 500-ден астам тұрғыны ауызсусыз қалуы мүмкін. Себебі су тарату мұнарасының иесі 42-тің 15-нен бастап су беруді тоқтататын айтып хабарлама таратқан. Жергілікті жұрт бұған наразы, ал билік өкілдері мәселеден бейхабар болып шықты. Сонымен тараптар қандай байламға келді, тілшіміз айтсын. Үлкен Михайлов ықшамауданының тұрғындары ауызсуды дәл осы мұнарадан алады. 90-шы жылдардағы тоқырау кезеңде стратегиялық нысан жекенің қарамағына өтіп еткен. Содан бері кәсіпкер бірде бірлет күрделі жөндеу жұмыстарын жасамаған. Бірақ соған қарамастан осы күнге дейін су мұнарасы әлде байлап жұмыс істеп тұрыпты. Қожайыны енді ескі нысанды уақытша жөндеуге жабатыны мәлімдеген. Мұны естіген наразы жұрт мұнара маңына жиналды. Су жоқ, болмайды деп 15-нен бастап деп. Қайда барамыз, қайдан аламыз? Су алатында жер жоқ, бәрі ақша тұрады. Мен бәрі көп пенсионер. Осы сабақ мектеп басталады, сабақ басталады. Өне бойы баланың кірін жуу керек. Несі тамағы бар, оны кім бірге су береді? Қайдан тасисың? Ал мұнара қожайыны болса, бұл шешімнен бас тартпайтынын айтып отыр. Себебі 1937 жылы салынған нысан бүгінде әбден ескірген, жөндемесе болмайды дейді. За это время там все пришло. 90 жыл ішінде мұнара әбден тозды. Қазір әрең жұмыс істеп тұр. Жарылып кету қаупі бар. Біз негізі суды былтыр өшірмекші болғанбыз. Бірақ тұрғындардың сұрауымен бір жылға шегердік. Сол кезде халыққа да әкімдікке де ескертіп айтқан болатынбыз. Міне, жазған хатымыз да бар. Бірақ әкімдік өкілдері бұл мәселеден бейхабар болып шықты. Қалай дегенмен де халықты сусыз қалдырмаймыз деп отыр. Вас без воды оставить, такого не будет. Сіздерді ауызсусыз қалдырмаймыз. Оған алаң болмаңыздар. Бұған жол бермейміз. Заң бар ғой. Қазір біз Қарағанды су мекемесімен бірлесіп бұл мәселені түбегейлі шешудің жолын қарастырып жатырмыз. Темір жолдың арғы бетінде сол мекеменің магистральды құбыры өтеді. Соған қосуды ойластырып отырмыз. Бірақ аудан ішілік құбырлар тозған, үлкен қысымға шыдамайды. Ертең әр жерден жарылып елдің берекесін алады. Сондықтан біз әуелі үй арасындағы осы құбырларды ретке келтіріп алуымыз керек. Аудан ішілік құбырларды жөндеу бір күндік жұмыс емес екені анық. Оған әлі қаржы да қарастырылмаған. Сондықтан билік өкілдері мұнара суын биылда өшірмеуді сұрап кәсіпкермен келіссөз жүргізбекші. Руслан Нұрланұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан. Шығыстағы Риддер қаласының тұрғындарына жылу ақысына артық төлеген үшін 160 миллион теңге қайтарылды. Тағы 132 миллион теңге жыл соңына дейін өтелмек. Табиғи монополияларды реттеу комитетінің департаменті өткен жылдың маусымындағы қызмет құнын қайта есептеді. Нәтижесінде Риддер жылу энергия орталығына халықтың 292 миллион теңгені артық төлегені анықталған. Бүгінде орталықта жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр, сондықтан бүкіл қала бойынша мамыр айынан бері ыстық су өшірілген. Қызылордада биыл жылу электр орталығының екі бу қазандығы күрделі және ағымдағы жөндеуден өтті. Мұнан бөлек 12 шақырым ескірген жылу құбырларын жаңалау жұмыстары жүріп жатыр. Президент өз жолдауында еліміздегі жылу коммуникациясының 57% тозығы жеткен атап өтіп, мәселені назарға алуды міндеттеген болатын. Мәселен, Қызылордада жыл магистралінің 48% ескірген. Осы орайда биыл 8 нысан бойынша жылу желілері жаңғыртудан өтуде. Ауқымды жұмыстар 42 айынан кешіктірілмей аяқталуы тиіс. Ал қаладағы жылу электр орталығындағы жоспарлы жөндеу жұмыстары 80%-ға орындалған.
анықталған ақаулар болатын, оның 161, соның әр түрлі объемда, соның бүгінде 141-ін орындадық. Осы жылу сезонына басына біз уақытылы барлық объектін дайындап үлгереміз деп ойлаймын. Ресейде Евгений Пригожиннің ұшағы құлаған жерге тергеушілер жетті. Вагнер жекеменшік әскери компаниясының басшысы мінген әуе көлігі Твер облысында құлаған еді. Оның бортында болған 10 адамның барлығы, 7 жолаушы мен экипаждың 3 мүшесі қаза тапқан. Іздеу құтқару жұмыстары аяқталды. Росавиация таратқан тізімге сәйкес ұшақ бортында Пригожинмен бірге оның оң қолы Дмитрий Уткин мен осы топтың сарбаздары болған. Апатқа нақты не себеп болғаны әзірге белгісіз. Бұл оқиғаға байланысты Кремль мен елдің қорғаныс министрлігі әзірге мәлімдеме жасаған жоқ. Жапония Фукусима атом электростанциясынан радиоактивті суды тынық мұхитқа жібере бастады. Қытай бұл мемлекеттен теңіз өнімдерін импорттауға тыйым салды. Атом электростанциясы 2011 жылы алапат цунамиден кейін ядролық апатқа ұшырады. Содан бері оның реакторларын салқындатып отыруға миллион тоннадан астам су жұмсалды. Дегенмен ол жер асты туннелмен мұхитқа төгілмес бұрын мейлінше тазартылып, құрамындағы тритий мөлшері қауіпсіздік стандарттарына сәйкестендірілген. Жапония үкіметі, МАГАТЭ және ғалымдар бұл судан адам денсаулығымен қоршаған ортаға зиян шамалы деп есептейді. Алайда көршілес Қытай, Оңтүстік Корея тұрғындарының бір бөлігі бұған сенбей отыр. Елге оралсақ, Маңғыстауда 18 жасқа толған мүгедектігі бар жастардың аналары балаларын мемлекеттік қоғамға бейімдеу, әлеуметтендіру орталығын ашуды сұрап отыр. Себебі мектеп бітіргеннен кейін оларды бірде-бір оқу орны қабылдамайды. Сол себепті жұмысқа орналасу да мүмкін емес. Сондықтан тепсе темір үзетін жастар 4 қабырғаға қамалуға мәжбүр. Аягөз Оралбайқызы айтсын. Бұл аналардың барлығының әрекетке қабілетсіз деп танылған балалары бар. Бірі 18-де, енді бірі 20 жастан асқан. Денсаулықтарына байланысты диагноздары да әртүрлі, бірақ бәрі де психиатрлық есепте тұр. Алайда аналар балаларын психикалық ауруханаға жатқызғысы жоқ. Керісінше қоғамға бейімделіп, ортаға қосылғанын қалай. Тек құлағы естімейді, диагноз ЗПР. Былай қолынан бәрі зат келеді. 19-ға толды. Үйде отырмайды ғой, бізге балдарымызға жұмыс керек, оқу керек. Оғаларды біз ашқымыз келеді. Адам таниды, достары бар, ортаға бейім балады енді, бұлай кегенде. Мысалы, шөп, ана жылатын, әзеліне бар, соларға апарса, сонда жерлерде бір жұмыс істегенін көрсек. Араларында жалғыз басты аналар көп. Асыраушысы жоға елдер табыс табу үшін жұмыс істеуге мәжбір екендерін айтады. Сондықтан олар өздерін зейнет жасына ерте шығаруды сұрап отыр. Амал жоқ. Мен баламды, дардай баланы кілттеп кетем, кеткенде, жұмысқа кеткенде. Жұмысымда да арқайын отыра алмайым. Себебі балам судырғысы болғасын тек. Кез келген жерде, кез келген уақытта құлап жатады. Ертерек бізді пенсияға шығарса, сосын мен мына баламды жаңағы қасыма алып, былай жұмыс жасатқым келеді. Осы мәселені зерттеп жүрген қоғам белсендісі Ағлен Таласпаева 18 жастан асқан мүгедектігі бар азаматтардың қоғамнан тыс қалып жатқанына қынжылады. Ресми мәліметтерге сүйенсек, 9-шы сыныпты бітірген мүгедектігі бар бір ғана жасөспірім колледжге қабылданады. Санаулы бала ғана көгалдандыру жұмыстарына алынады екен. Бір кабинетте неге психологтар отырмайды? Бір жерде неге бір ақпараттандыру, бір ақпараттық бір штаб неге отырмайды? Бармағы менен башпайымен домбыра тартатын балалар бар ма? Башпайымен бармағымен сурет салатын балалар бар. Сонда неге сондай балалар түрлі өзінің қарекетін жасамасқа біріне сондай кабинеттерде. Сосын олар бір орта болар еді ғой оларға. Құзырлы мемлекеттік мекеме басшылығының мәліметінше Ақтауда ересектерге арналған 50 орындық мемлекеттік оңалту орталығы бар. Қазір мұнда 32 адам емделіп жатыр. Соны 100 орынға жеткізу жоспарланған. Егер де құжатта оңалту орталығына рұқсат берілген болса, кез келген адамға есік ашық дейді мамандар. Осы орталықтың төсек орнының көбейту бағытында жұмыс жасалуда басқарма бағытынан қосымша тіптен осындай топтарға деген мәселе қажеттілік бар жоқ деген мәселені қазір біз осы 100 орынмен жабамыз деп ойлап отырмыз. Ал ерекше жастарды қоғамға бейімдеу, әлеуметтендіру орталығын ашу уақыт еншісіндегі мәселе дейді мамандар. Бірақ алда санаториялық орталық ашу жоспарда. Аягөз Оралбайқызы, Зүлбай Нұрбай, Қазақстан ұлттық арнасы, Маңғыстау облысы.
Өзгеде ақпарат, былтырдан бері бір ғана мейрамхана бизнесінен 90 миллиард теңгеге жоқ салық түскен. Ал ел қазынасын еселеп отырғандардың басым бөлігі Алматы қаласынан дәл осы кәсіпке дейін қойғандардың да қатары артып жатыр. Соңғы бір жарым жылдың ішінде 8 мыңнан аса кәсіп иесі дәл осы мейрамхана бизнесі бойынша тіркеліпті. Мейрамхана бизнесі бойынша былтыр 5000-нан аса кәсіп иесі тіркелсе, биылғы жылдың 7 айында олардың саны 3500-ға жуықтаған. Бұл ресми түрде салық органына тіркелген мейрамханалардың статистикасы. Яғни соңғы 1,5 жылдың ішінде елімізде 8000-нан аса мейрамхана ашылған. Басым бөлігі жеке кәсіпкер ретінде тіркелген. 2022 жылдың қорытындысымен тек қана мейрамхана бизнесінің өзінен бір жыл бойына еліміздің қазынасына 50 миллиард теңгеге жуық салық түскен. Ал 2023 жылдың тек 7 айында дәл осы мейрамхана бизнесінен ел қазынасына 38 миллиард теңге салық түскен. Ал келушілердің көбі қоғамдық тамақтану орындарының саны ғана емес, қызмет көрсету сапасының да арта түскенін айтады. Сапа жағынан жоғары деп ойлаймын Астана халқы. Өйткені Астананың халқы ондай өте жоғары халқы көткенде қазір сапаны требовать бірінші орында. Сапасы жақсы болса олар ақшасын аямайды. Жоғары кластағы да ресторандар көп кездестіруге болады. Енді доступный дейді ғой. Халықтың қолжетімді цінадағы ресторандар да көп, сол үшін жақсы тамақ жатыр деп ойлаймын. Аптасына 3 рет барып отырамыз. Потому что қазіргі заман балдары үйдің тамағын көп жақсы көрмейді. Сондай ақ тамаққа тапсырыс берушілер саны да күрт өскен. Люди привыкли работать онлайн. Үйден тапсырыс берушілер қатары көбеюде. Жалпы елімізде 73 мыңнан аса қоғамдық тамақтану орны бар. Сондай ақ осындай жерлерде маңызды кездесулерді өткізуді жиіледі. Себебі бұл жерде интернеттен бастап барлық жағдай жасалған. Жалпы қоғамдық тамақтану орындарынан соңғы 1,5 жылда 150 миллиард теңгеге жуық салық түскен. Мемлекеттік кіріс комитетіндегілер былтырғы көрсеткішпен салыстырғанда биылғы кіріс 24%-ға артқанын айтады. Самал Қабышева, Жасұлан Жақсай, Бауыржан Бүрлібай, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Астана. Ал Алматыда тұрғындар мен қала қонақтары үшін демалатын орындардың саны артып келеді, өйткені сұраныс көп. Биылғы жылдың алғашқы 3 айында өзге өңірлер мен шетелден келушілер екі есе артып 450 мыңға жетті. Әкімдіктің мәліметінше жыл басынан бері шағын асханаларды есепке алмағанда 30 шақты дәмхана мен мейрамхана ашылған. Сондай-ақ демалушылар үшін тауда кемпинг аймақтар көптеп ашылып жатыр. Онда шатырлар, ұлттық нақыштағы алты бақандар мен өзге де демалуға қолайлы жабдықтар жеткілікті. Қала халқы мен қонақтардың демалысынан түскен қаражат жергілікті қазынанда қампайтып жатыр. Демалыс орындарына небәрі 3 айда 13,4 миллиард теңгеге жоқ салық түскен. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 45%-ға көп. Былтыр 40-қа жуық отандық фильм түсіріліп, оларды 1 миллионнан астам көрермен тамашалаған. Бұл алдыңғы жылмен салыстырғанда 30%-ға көп. Биыл тағы біршама ұлғаюы мүмкін. Қазақ тіліндегі фильмдерге сұраныстың артуына байланысты жеке студиялар отандық туындылар санын көбейтпекші. Ал кәсіпкерлер кинотеатрлар санын арттыруға ниетті. Ертеңнен бастап тентек болып бірде бір баламен төбелеспеймін. Егер өз дейсіші, онда қойды. Әйтпесе көкімді таңтам де. Қазақ киностесі бірден менің атым Қожа, біздің сүйікті дәрігер, Қыз Жібек сынды алтын қорға енген туындылар еске түседі. Бірақ бүгінгі таңда көрерменнің талғамы өзгерген бе, нарықты комедия жанры жаулап алды. Кім ұрды үшес қолды? Актерский состав дейді ғой, олар барлығы күшті, қазір жақсы ойнайды. Және негізі мен оқыған бір сайттарда біздің фильмдерім топ күшті фильмдердің біріне кіреді екен. Жоғары дәреже деп айта алмаймын, бірақ жақсы, өте керемет. Ана мен келем, балалар мен, немерелермен келем. Ұнайды, күлеміз бәріміз, үлкен өзімізге жақын ғой. Кино түсіретін жеке студиялар сұранысқа қарай жұмыс істейтіндіктерін алға тартады. Ресми мәліметтерге сүйенсек, былтыр отандық фильмдерді кинотеатрларға келіп тамашалайтындар саны 2019 жылмен салыстырғанда 30%-ға артқан. Былтыр еліміз бойынша 1 миллионнан астам адам отандық фильмдерді тамашалаған. Ал билеттерден кассаға 9 миллиардтан астам қаражат жиналған. Биыл бұл көрсеткіш біршама артады дейді мамандар. Өйткені жылдың соңына дейін 60-тан астам туынды көрермен назарына ұсынылады. 2021 жылы 20-дан астам кино шықты. 22 жылы 38-40 кино шықты. Қазір осы 23 жылы жылдың жартысы 32 кино көрсеттік, жылдың аяғына дейін тағы да 35 кино көрсетеміз. Сонымен жылына екі есе өсіп отырады Қазақ киносы.
Киносарапшылар отандық туындылардың сапасы әлі күнге ақсап тұрғанын айтады. Десе де ұлттық кино саласында алға жылжу байқалады дейді. Қазақ киносының нарығындағы сұраныс жылына 150 фильм дегенмен оны түсіріп көрерменге көрсетуге мүмкіндік жоқ дейді мамандар. Өйткені елде кинотеатрлар жетіспейді. Барлық қалалардағы кинотеатрларды санасақ 500-ге жетпейді екен, оның 150 Алматыда. Сондықтан жеке кәсіпкерлер олардың санын көбейтпекші. Айта кету керек, жуық арада жеке кәсіпкерлер қазақ фильммен меморандумға отырып шетелдік туындыларды қазақ тіліне дубляждау және тарихи драмасында жанрлар дағы туындыларды түсіруді қолға алмақ. Нұрсұлтан Тілектес, Бауыржан Сәлмеке, ұлттық арна, Алматы. Хабарымыздың соңында спорт ақпараты. Астана командасы конференция лигасы аясында Албанияның Партизания футбол клубын қабылдайды. Ойынды Қазақстан ұлттық арнасы тікелей эфирде көрсетеді. Ал елордада Астана командасының жанкерлері бірнеше сағат бұрын жиналып, өз командаларына қолдау білдіріп жатыр. Олар Жақсылық Үшкемпіров атындағы жекпе-жек сарайының алдынан Астана Арена стадионына дейін түрлі орандар айтып жаяу жүріп өтті. Қолдау көрсету үшін жиналдық, жеңіске сенеміз, барлығы тек қана жеңіс үшін жиналдық деп отыр. Өте қатты Астана клубын жақсы көремін. Мен өскенде Астана клубының ойыншысы болғым келеді. Мен ойлаймын, Астана премьердің үштенін жеңеді. Қайда бізге команда бірат, сол жерге біз барамыз. Алға Астана! Қымбатты көрермен, екі команда арасындағы сайысты дәл қазір ақпараттан соң тамашалай аласыздар. Жерлестерімізге бірге жанкер болайық. Аман болыңыздар!